Сәлеметсіздер ме? Тізбектер бөлімі бойынша жиынтық бағалау есептері. Бірінші есеп А1 10-ға тең, АН плюс 1 5 көбейту АН-ге тең. Осы формуланы қолдануымыз керек. Тізбектің екінші және үшінші мүшелерін табуымыз керек. Тізбектің екінші мүшесін табу үшін n-нің орнына 1 қоямыз. А2 тең болады 5 көбейту А1. А1 бізде беріліп тұр. А1-дің орнына 10 қоямыз, сонда А2 50-ге тең. А3 дегеніміз, яғни мұнда n-ға 2 қоямыз, А3 болды, 5 көбейту А2. А2 бізде 50-ге тең, 50-ді 5-ке көбейтемін, 250. Тізбектің n-ші мүшесінің формуласын n арқылы жазыңыз. n-ші мүшесі, n-ға n қосам, n плюс 1 болып қала береді. Себебі жерге бәрібір n қоямын. Тең болады 5 көбейту АН. Осы формуламен табамыз n-ші мүшесін. Және келесі Айбек 6250 саны осы тізбектің мүшесі болатынын айтты. Айбектің тұжырымы дұрыс па? Бізде тізбегіміз былай келе жатыр. 10, 50, 250, тағы сол сияқты. 6250 осы жерге сәйкес келеме. Яғни 6250 5-ке бөлінеме, 5-ке бөлінетіндігін тауып алсақ, онда осы тізбектің шешімі болады. Ол 5-ке бөлінеді. Так, жауабыңызды негіздеңіз. 250-ді біз ары қарай 5-ке көбейтеміз. Мына жерде АН плюс 1 ғой, біз n-ші мүшесінің формуласын жазуымыз керек. Сонда 1 алып тастаймын. АН плюс 1 минус 1 тең болады 5 АН минус 1. Сонда АН тең болады 5 көбейту АН минус 1. Міне, n-ші мүшесін табу. Енді бізге осы беріліп тұр. 6250-ге тең болып. Мысалы, АН тең болады 6250. Алдыңғы өзінің алдындағы саннан 5 есе кіші болу керек. Мына жерде 250-ді 5-ке көбейтетін болсақ, бізде 1250, сосын 1250-ді 5-ке көбейтсек 6250 шығады. Яғни 6250 мына жерде 5-ке бөлінетін көруге болады. Және де мына жерден тексеріп көрдік. 6250-ді 5-ке бөлдік. 1250-ді тағы да 5-ке бөлсек, ол 250-ге тең болып тұр. Мінекей осылай да көрсетуге болады. АН-ді мына жерде жазып қойуға болады. АН тең болады 5 көбейту А-ның n-1. Екінші есеп, арифметикалық прогрессияның алғашқы 2 мүшесі берілген, 3 мүшесі беріліп тұр. Прогрессияның n-ші мүшесінің формуласын жазыңыз. Прогрессияның 10 мүшелерін санын анықтаңыз. Осынысы мен 78-ге тең болатын осы прогрессияның тізбектелген мүшелерінің санын анықтаңыз. Арифметикалық прогрессия А1 30-ға тең, А2 24-ке тең. Олай болса, D дегеніміз 24-тен 30-ды азайтамыз, минус 6-ға тең. АН-нің жалпы формуласын жазамыз. А1 қосу n-1 көбейту D. АН тең болады А1 30-ға қосу n-1 көбейту минус 6. АН тең болады 30 минус АН плюс 6.
AN тең болады 36 азайту 6n. Нші мүшесін табудың жалпы формуласы. Оң мүшелерінің саны. Яғни AN 0-ден үлкен. Так. Осыны қолданамыз. 36 азайту 6n артық 0-ден. 6n кем 36, n кем 6-дан. Яғни n 5-ке тең. Оң мүшелерінің саны 5 екен. Енді қосындысы жерден А5-ті тауып көруіңізге болады, тексеріп. А5 тең болады 36 азайту 30. Міне, көрдіңіз ба? А5 6-ға тең. Оң мүшелері дегендіктен біз 0-ді жатқызбаймыз бұл жерге. Так, С. Мынау бізде А-ға жауап, мынау бізде Б-ға жауап, енді С. Так, SN минус 78-ге тең болса, осы прогрессияның тізбектелген мүшелерінің санын анықтауымыз керек. Так, SN-нің формуласын жазайын. 2А1 қосу n-1 көбейту D бөлу 2 көбейту n. 2А1. Так, бізде ол 60-қа тең. 60 қосу n-1 көбейту минус 6 бөлу 2 көбейту n. 60 минус 6n плюс 6 бөлімінде 2 көбейту n тең минус 78. 66-ны 2-ке бөлемін 33, азайту 3n көбейту n тең минус 78. Минус 3n квадрат қосу 33n так, тең болады минус 78. Осы жерден арғарай 3n квадрат минус 33n плюс 78, плюс 78 өзгермейді, тең минус 78 болып қала береді. Осы жаққа көшірдім барлығын. Так, 3-ке бөлінеді ғой, барлығын 3-ке бөліп жіберемін. n квадрат минус 11n минус 26 тең 0. Так, қосқанда 11, көбейткенде минус 26 шығады. n1 мен n2-ның қосындысы 11, n1 мен n2-ның көбейтіндісі минус 26. Қандай сандарды қосқанда 11, көбейткенде 26 шығады. 13 пен 2, және таңбасы минус 2. Минус 2-ні алмаймыз, сонда n тең 13. Тізбектелген 13 мүшесінің қосындысы минус 78-ге тең болып тұр. Үшінші есеп, геометриялық прогрессия берілген. Геометриялық прогрессияның бірінші мүшесімен еселігін табу керек, және алғашқы 5 мүшесінің қосындысын табуымыз керек. Бізге B2 мен B1-дің айырмасы 18 екендігі, B3 пен B1-дің айырмасы минус 18-ге тең екендігі беріліп тұр. B2 дегеніміз ол B1 көбейту Q, азайту B1 тең 18, B3 дегеніміз B1 көбейту Q-дің квадраты, азайту B1 тең минус 18. Екеуінен де B1-ді шығарып жіберемін. Q азайту 1 тең 18, Q квадрат минус 1 тең минус 18. B1-лер теңестіремін, сонда менде B1 тең болады 18 бөлу Q азайту 1, B1 тең болады минус 18 Q квадрат минус 1. Теңестіремін екеуін, 18 бөлінген Q азайту 1 тең болады минус 18 бөлінген Q минус 1, Q плюс 1 деп екі жақшаға жіктеледі. Енді бұлай жасаймын. Q минус 1, Q плюс 1-дің Q минус 1-ге қатынасы тең болады минус 18-дің 18-ге қатынасы. Қысқаратындарды қысқартамын. Сонда Q плюс 1 тең минус 1-ге. Жерден Q тең болады минус 2. Q минус 2-ге тең болды, енді V1-ді тауып аламын. V1 тең болады 18, жерге минус 2-ні қоямын, минус 3 тең минус 6. B1 тең минус 6. Екеуін таптық. Енді геометриялық прогрессияның алғашқы 5 мүшесінің қосындысын табуымыз керек. Келесі S5-ті табу керек. Жалпы формуласын жазып қояйын.
b1 1 азайту q'дың n дәрежесі 1 азайту q. s 5 тең болады. v1 менде минус 6, 1 азайту минус 2-ның 5 дәрежесі. 1 қосу 2. Минус 6, 1 қосу 32, яғни минус 2-ның 5 дәрежесі, минус 32, мына минуспен плюс болып кетеді. 3 қысқартамын, да 2 тең болады. Минус 2 көбейту 33. Бұл менде минус 66 болады. Сонда S5 тең болады минус 66.